Президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың парламенттік оппозиция институтын құру туралы бастамасын ақжолдықтар қолдап отыр. Тіпті партия жетекшісі Азат Перуашев қолдарында дайын заң жобасы бар екенін айтады. Халықаралық тәжірибелерге сүйеніп, Еуропа мен Азия елдерінің заңдарын басшылыққа алып, жоба жасапты. Жақын күндері үкіметке ұсыныспен шығуды жоспарлап отыр. Президентіміздің тапсырмасын пайдалана отырып, біз бұл заң жобасын бірден шығарып, дүйсенбі күні оны үкіметке ресми түрде біз жібереміз. Сол заң жобасында парламенттік оппозиция ұғым деген не? Оның құқықтары қандай болу керек? Оның кепілдіктері қандай болу керек? Парламенттік оппозициясының құқығын шектелмеуі, әділетсіздік жасамауы деген біраз талаптары көрсетілген. Тоқаев мырза өте жақсы бюджет туралы айтты. Саяси жағынан. Үкіметтің жұмысын біріншіден бюджетті қарастыру, бюджетті бекіту және де бюджетті бақылау деген құзыреті міндетті түрде дамыған мемлекеттерде оппозицияның қолындағы мәселе.